Так, бүгін бір сәтті күн болды. Мына жерде жаңағының өзінде бір 20 шақтының үстіне шығып кетті уже қаракесектер, табылған қаракесектер. 20-ның да үстінде шығар даже, иә? 20-ның да үстінде, иә. Енді қазір, иә, одан да көп. Енді мынау мына жерде тап болып тұрмын. Қаракесек руы дейді. Оның ішіндегі Әлжан деген бар екен. Әлжан дегеннің тайфасы. Қожанбай баласы Бектұрған. Бектұрған уфат болды 55 жасында. 1865 жылы қылдырған баласы қылдырған баласы Көздібай мырза дейді. Қылдырған баласы Көздібай. Бектұрғанның баласы болып тұр ғой бұл сонда. Әлжаннан тарайды екен, Әлжан аталығынан. Ар жағында көрсетіп жіберші, әне тағы біреуі шығып жатыр. 23-ші ма, 24-ші ма, білмеймін. Қайсы? Бұл кісі 55 жасында қайтыс болған. Иә, 1865 жылда дейді. 65 жылда қылдырды баласы. Көздібай мырза. Қай аталық жазылмайды да? А? Қай аталық жазылмайды?